армысыздар, құрмет көрермен. Атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат. Сіздермен бірге мен Ернар Тайжан және бүгінгі эфиріміздің қонағы Ерболат Сауырғап, Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты. Ерболат мырза, қайырлы күн. Я, қош келдіңіз. Ең әуелі осылай уақыт тауып сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Енді біздің бүгінгі сұхбатымыздың тақырыбы мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауы. Шын керек, биылғы жолдау әділетті Қазақстан, заң мен тәртіп, экономикалық өсім, қоғамдық оптимизм атты осы тақырыпта жария болды. Шыны керек, бұл жерде көтерілген мәселелер өте көп. Оның әрбірін жеке-жеке біз дәл осы сұхбаттар циклында келген қонақтарымызбен талқылап жатырмыз. Ендігі бір тобымен, ендігі бір ретімен өзіңізбен талқылауды жөн көрдік. Өзіңіз нені түртіп алдыңыз, қандай месседждер есте қалды, биылғы жолдау несімен ерекше? Енді биылғы жолдаудың несімен ерекше дегенге тоқталайық ең алдымен. Жалпы әр жолдаудың өзінің ерекшелігі бар, және әр жолдаудың өзінің сабақтастығы болады. Бір жолдауды екінші жолдаудан бөліп тастауға болмайды ешқашан. Өйткені бұл мемлекеттің стратегиялық дамуына арналған курс үлкен. Мысалы, 2022 жылғы жолдауда саяси бағытты саяси реформаны алса, былтырғы жылғы жолдау экономикалық реформаға байланысты көп сөз болды. Биылғы жолдауда жаңағы өзіңіз айтып кеткен негізгі тақырыптар қозғалды. Негізінен жаңа 9 стратегиялық бағыт бойынша айтылды. Енді оның ішінде тақырып өте көп. Бұл жерде енді мен өзім осы депутат болып келгелі бері осы теледидардың бетінен, жалпы қоғамда, әлеуметтік желіде өзімнің қозғап, үнемі айтып, талқылап жүрген тақырыптарым бар еді. Сол тақырыптарымның бір шамасы осы президенттің аузынан бүгін айтылды. Мен өзім соған қуанып отырмын. Оның ішінде ең бастысы, мен өзім ауыл партиясынан сайланған депутатпын. Ауылда өстік, ауылда өндік, сол ауылдан ауыл партиясы арқылы осында депутат болып келдік енді. Бұл жердегі ең үлкен мәселе мынау ауыл шаруашылығына бөлініп жатқан қаржы. Президент айтып кетті, ауыл шаруашылығына бөлінген қаржының 70% бұл мемлекеттік бюджеттің есебінен қаржыландырылып отыр деді. Жалпы биылғы қаржыландыру былтырғы қарағанда 2 есе көп. Енді президент айтты, жалпы мемлекеттік қаржыландырудан көрі жайлап-жайлап инвесторларға қарай көшу керек, сырттан қаржы әкелу керек. Жекеменшік кәсіпкерлер өз қаржысын салу арқылы осы ауыл шаруашылығын дамыту керек деген мәселеге келдіра. Оның түпкі түйінінде ол кісі айтты, мынау субсидия мәселесінен жайлап-жайлап мынау тауарлы несиеге қарай ауысу керек деді. Бұл өте дұрыс нәрсе. Мен өзім жалпы депутат ретінде де, кәсіпкер ретінде де азаматтық позициям жалпы субсидияны көп бергенге қарсымын. Өйткені субсидияның жүрген жерінде коррупция болады үнемі. Оны өздеріңіз білесіздер. Ал егер жаңағы арзандатылған, төмендетілген процентпен несие беретін болса, ол жерде ешқандай коррупция болмайды. Оның үстіне несиені алған кез келген кәсіпкер мойнында міндет алады, ертең оны қайтару керек деген мәселе бар. Сондықтан ол жерде жүйелі жұмыс болады. Міне, осы айтылған мәселе маған өте жақсы ұнады. Келесі бір жақсы ұнаған мәселе бұл білім саласына қатысты. Оның ішінде жаңағы шетелден 23 шетелдік оқу орындары келіп, біздің мамандар дайындап жатыр, ол енді болса да түсінікті нәрсе. Бірақ соның ішінде президент баса айтқан бір нәрсе, бұл колледждердегі жұмысшы мамандықтарды кәсіби дайындау мәселесін, шынайы дайындау мәселесін айтты. Біз көбінесе статистикалық ақпарат бере саламыз. Мінекей бізде, менің білетінім, біздің Қазақстандағы колледждерде бүгінгі күнде 580 мың бала оқиды. Ойлап көріңіз, үлкен армия, 580 мың бала білім алып жатыр. Осылар қайда барады бітіргеннен осы колледждің балалары? Бұлардың көбісі статистика бойынша біз 70-80% жұмысқа орналастырдық деп береміз, бірақ шын мәнінде бұлардың көбісі жұмысқа орналаспайды. Бұлардың көбісі ары қарай жоғарғы оқу орнына қайтадан түсуге кетеді, көбісі мамандығын ауыстырады, біразы мүлдем жұмыссыз қалып қояды. Сондықтан президенттің бұл жерде айтып отырғаны, жаңағы оқып жатқан 580 мың бала жыл сайын бітірген кезде бұлар қолдарына таза жұмыс істейтін кәсіби дипломмен шын мәнінде маман болып шығу керек. Ол үшін өндіріспен оқу орнына бірге жұмыс істеу керек. Сол кезде ғана біз таза кәсіби маманды дайындап шығамыз. Президенттің тікелей назар аударған осы мәселе болды.
Ну, айта берсек көп сұрақтарыңыз. Иә, жаңа мемлекет қаржысында осы университеттерге қатысты айтып өткен болатын, иә, оң солды мемлекет қаржысын тарата бермеу керек. Иә, енді мысалы биылдың өзінде 98 мыңға жуық грант бөлінді. Тапсырған мектеп бітіруші балаларымыздың саны биылғы жылы 186 мың баламыз мектеп бітірді. 93 мың грант берілді. Сонда бір орынға екі ақ адамнан. Яғни грант өте көп бөлінді биыл. Ол бір жағынан жақсы шығар. Мемлекет халықтың жаңағы жоғары кәсіби білім алуына жағдай жасап отыр деген сөз. Бірақ екінші жағынан біз оның құндылығын қарауымыз керек. Неғұрлым біз қазір, біз өзім мысалы мен оқыған кезде бір гранттық орынға біз 10 адам тапсыратынбыз, таласатынбыз. Ал қазір бір орынға 2 адам таласады. Яғни құнсызданып бара жатыр деген сөз. Сондықтан президенттің айтқаны жалпы гранттың қаржысын оңды-солды шаша бермеу керек. Одан кейін шетелге жіберіп жатқан жаңағы біздің мамандарымызды барып турист болып демалып қайтып келмесін деді. Ол нақты айтты ғой президент. Ақыры барғаннан кейін ондай балдар жібергеннен кейін олар ертең мемлекетке келіп қызмет ету керек. Сол үшін миллиондаған қаржыны сол балалардың атынан үкімет бөліп отыр. Осы мәселеге, осы қаржыға қатты қадағалау жасау керек. Одан кейін гранттарды жоғарғы оқу орындарына барлығына бірдей оңды-солды бөле берудің де қажеттілігі жоқ деді. Қай жоғарғы оқу орындарына сұраныс бар, қай жоғарғы оқу орындарының талап бітірушілерін өндіріс біздің жалпы еліміздегі жұмыс орындары талап етеді, сұрайды, соларға беру керек дегенде мәселені президент осы жерде айтып қалды. Сондықтан да алдағы уақытта бұл мәселеге де кішкене жақсы қадағалау жасау керек сияқты. Иә, енді бір нәрсе екінші нәрсемен тікелей байланысты болып тұр. Мәселен, грант мәселесін бір сөз өткен кезде мемлекет басшысы кадр мәселесін де айтып отыр. Білікті кадр мәселесі тапшы деп отыр. Жылына жаңа өзіңіз айтпақшы қаншама түлек бар. Неліктен біз кадр мәселесін шеше алмай отырмыз? Енді кадр мәселесінде шын мәнінде бұл әсіресе кадр мәселесі бұл Астана болмаса ірі қалаларда емес, бұл кадр мәселесі бізде өңірлерде өте қиын болып тұр. Өңірде болғанда да оның ішінде аудандарда және ауыл аймақтарында. Оның басты мәселесі мынадай. Мен үнемі айтып отырам, осы биылғы оқу жылының соңында да мен ұлттық арнада, мысалы хабарда сұхбатымда айтқан болатынмын. Біз бір нәрсеге көңіл аударайықшы. Мынау біздің грантқа, гранттың иегері болып, сол білім грантын алғысы келген студенттеріміз мамандықты таңдамайды. Бұлардың бәрі гранттың артында бара жатыр. Грантты таңдайды. Қай оқу орнына мен грантқа түсіп кете аламын деген мақсатпен барады. Ол дұрыс емес. Ол олай бармау керек. Бала өзіне керек білімді алатын грантқа бару керек. Мысалы, біз Educom деген бір жекеменшік компания бар. Солар анализ жүргізген. Қазақстандағы ақылы және грантпен оқып отқан балалардың қайсы шын мәнінде шынайы мамандық таңдап барды деп анкетирование жүргізіпті. Сол кезде грантпен түскендердің 70% мамандықты емес, гранттың артынан барған балалар екен. Ал қалтасынан ақша төлеп барған балалардың 90% өз мамандығына барған. Өйткені ақшаны өз қалтасынан төлеп отыр ғой. Сондықтан ол өзіне қажетті мамандыққа барды. Көрдіңіз ба? Сонда жаңағы президенттің айтқаны сол ғой. Үкіметтің ақшасын жоғары білім саласында болсын, басқа жақта болсын, оңды солды шаша берудің қажеттілігі жоқ. Яғни 70%-ға жуық балаларымыз мамандықты емес грант таңдап баратын болса, ертең бітіргеннен кейін олар ол мамандық негесі атанбайды. Бітіріп дипломын алады да, олар басқа жаққа кетіп қалады. Міне, мәселе осы жерде тұр. Сондықтан біз балаларымыз мектепті бітірген бетте грантқа түсу деген мәселені қоймау керек олардың алдына. Олардың алдына мамандық таңдау. Егер сенің мамандығында грант жоқ болатын болса, сен одан да тапсырма оған. Одан да қалтаңнан ақшаңды шығарып, өзің керек мамандықты ал. Міне, мәселе осыда. Міне, осының түбірі біздің жаңа айтып тұрған кадр мәселесін алып келіп отыр. Баланың қолында диплом экономистікі болмаса юристікі, бірақ білімі оған сай емес. Бір компания юристікке шақырса, юридический дипломмен барады, қажетті білімі жоқ баланы. Одан кейін ол компания оны жұмысқа алмайды. Міне, осы жерден біз құрып тұрмыз. Яғни бұл сатылы, яғни мектепке барғаннан бастап, мектепті бітіреді, мектепті бітіргеннен оқу орнына түседі, оқу орнына түскен соң дипломын алады. Сол кезде келген кадр маман ертең күні бізге нақты керек маман болып шықпай тұр ғой. Сондықтан бізде кадр тапшылығы туындап тұр. Біз осыны жоюымыз керек. Яғни кешенді жұмыс талап етеді ғой. Жүйелі жұмыс керек. Жүйелі жұмыс. Сұрақ туындайды, мойындайықшы, бұған дейін бұл біраз жылдар бойы айтылып келді, иә.
Алайда гранттың саны өсіп отыр, кадр мәселесі әлі де шешілмей отыр. Сонда түптің түбінде бұндай реформа мен министрлік әлде бұл қоғам бұл бірігіп жұмыс істейтін шарам. Енді шын мәнінде бұл мәселені түбегейлі шешу керек. Қазіргі уақытта мен саясат Нұрбек Мырза, білім және жоғары білім және ғылым министрі ғой. Ол кісінің жасап атқан жұмысына соңғы ол кісі келгелі бері мен өзім ризамын. Өйткені бұл кісі өзі кезінде мемлекеттік қызметтерде көрді. Жекеменшік секторда жұмыс жасап келді. Бұл кісі қазір қалай жасап жатыр? Қазір біраз жоғары оқу орындарына арнайы мақсатты гранттар беріп жатыр. Мысалы, біздің Тараз өңіріндегі, Батыс өңіріндегі университеттерге ол агрономия, карантин растения, растениеводство, ветеринарларды дайындау сияқты мамандықтарға арнайы грант берді. Шын мәнінде ол региондарда ауыл шаруашылық мамандықтары қажет. Солар дайындай алады. Орман шаруашылығы деген сияқты. Соларға арнайы целевой мақсатты гранттар берді. Бұл өте дұрыс шақ жасалған. Бірақ бұның барлығы оны түбегейлі әлі шешіп тұрған жоқ. Сол үшін мен ойымша біз министрге депутаттық корпус боп жалпы білім саласы көмектесіп отырып, бұл мәселені алдағы 1-2 жылда түбегейлі шешуіміз қажет. Жақсы. Бұл мәселесі түсінікті. Енді біз әрмен қарай жалғастырайық. Шынды керек талқыланған тақырыптар өзекті мемлекет басшысының жолдауында айтылды. Оның ішінде тағы да инфрақұрылым мәселесіне келейік. Да. Бұл да біздің еліміздегі аса өзекті, өйткені бәрі бір-бірімен бұл жерде де жүйелі жұмысты талап етеді. Оның ішінде енді су үнемдеу технологияларына қатысты президент тоқталған болатын. Жалпы бүгінгі таңда ирригация және де су министрлігі бар ғой бүгінгі таңда. Суға қатысты біздің еліміздегі тапшылықта жылдан жылға артып барады. Артып барады. Жалпы, енді су мәселесін алатын болсақ, қазіргі таңда елдегі әлеует жағдай қандай? Бүгін күнде біз өзіміз ойлаймыз, су бізге ешқандай тапшы емес, су оңды-солды ағып жатыр, жердің асты бәрі тола су деп. Барлығының шектеуі бар. Мысалы, жер қойнауындағы сулар жыл сайын азайып бара жатыр. Былтырғы жолдауында президент айтқан болатын 2040 жылға қарай елдегі, әсіресе Қазақстан және Орта Азиядағы су тапшылығы мәселесі 40%-ға артады. Яғни су тапшы бола бастайды деген сөз. Жер астындағы су қойнауларының азаюының бас себебі неде? Өйткені таулардағы мұздықтар азайып кетті. Таулардағы мұздықтар азайғаннан кейін ол автомат түрде жер астындағы су қойнауларының көздері азая бастайды. Одан кейін бізде қазір ирригация мәселесіне байланысты арнайы министрлік құрды. Ол министрлік мінекей қазір бір жылға жетер-жетпес жұмыстарын бастады. Жұмыстар жаман емес, жақсы қарқынды жұмыс басталды. Бірақ бұл министрлік мүмкін ертерек құру керек пе еді деген тағы да бір ой келеді. Екіншіден қазір бізде сол министрліктің жұмыстарын ары қарай алып кететін мамандар тапшы енді. Бізде мамандар қайтайын алып келгеніміз қадр тапшы. Маманға. Өйткені бір кездерде бізде Қызылорда облысында, Қызылорда қаласында және Таразда үлкен гидроинституттар болған. Екеуі де толығымен жабылды. Бір-бір факультет қана қалды. Су мамандары біздің уақытта қазір уақытта жоқ, тапшы. Ол бір. Екіншіден бар су мамандарының әлеуметтік пакет өте төмен, айлықтар өте төмен. Көп адам оған бармайды, оқуғысы да келмейді. Сол үшін бұл президент арнайы тапсырма беріп, Тараздағы, Дулати атындағы Тараз өңірлік университетін екіге бөлді. Сөйтіп, бүгін күнде су және ирригация жаңағы университет құрылды Тараздан. Енді соған мен ойымша биылдан бастап алғашқы қабылдау жұмыстарын бастайды, алғашқы мамандар дайындау бастайды. Мамандар дайындалғаннан кейін барып, алдағы уақытта жа ирригация мәселесін біртіндеп сатылап түрде шешуге келеміз. Өйткені маман жоқ жерде бұл мәселеміз қалай шешеміз? Шын мәнінде бұл өте қиын. Өйткені президент бағана жолдауында айтып кетті ғой, біз көктемгі уақытта қыстан қалған, таулардан аққан суларды жинап алуымыз қажет, оларды күтіп ұстап, жаз кезінде диқаншыларға беруіміз қажет. Ол үшін бірнеше бассейндер соғылу керек. Қазір Қазақстанда жалпы 15-19-ға жуық үлкен су қоймаларын соғу туралы жоспар қабылданған. 7-8 су қоймасы бүгінгі уақытта соғылып жатыр. Әлі 10 шақты су қоймасы керек алдағы уақытта. Бұлардың бәрін жасайтын кімдер? Бұлардың бәрін жасайтын мамандар айналып келгенде. Ал бізде мамандар тапшы. Сондықтан жаңағы жұмыстар басталды. Бірінші министрлік құрылды.
ол өте жақсы. Екінші, қазір мамандар дайындайтын университет ашылды, арнайы университет. Одан бөлек Қазақстанда 6 университетте осы су мамандарын, ирригация жүйесін мамандарын дайындайтын факультеттер бар екен. Солардың бәріне анализдер жасалды. Сонген кадрлардың барлығы кезіндегі ескі кадрлар қазір қайда шашылып кетті. Солардың бәрін жинақтау мәселесі басталды. Мен осыдан кейін барып, ары қарай біз жаңағы президенттің су ирригацияға байланысты алға қойған тапсырмасын шешуге кірісетін боламыз. Яғни қарапайымнан күрделіге қарай жүреміз. Иә, түсінікті. Кадр тапшылығына қатысты мына су, құрылыс дейді, одан кейін энергетика қазіргі таңда қоғамдағы қызу талқыланып жатқан тақырып. Биылғы енді жолдауда нақты АЭСқа қатысты референдумның күні де белгіленді. Енді АЭСке қатысты ойыңызды білгіміз келеді. Енді АЭСке қатысты мен ойым өте дұрыс. Бұл ой осыдан бір екі жыл бұрын жайлап көтеріле бастаған кезде мен өз ойымды білдіргем. Ол кезде мен Жамбыл облысына мәслихаттың депутаты болып жүрген, мен сол кезде айтқан болатын. Біз Қазақстан өте ірі көлемде уран өндіруші мемлекеттің біріміз. Қазіргі уақытта әлемдегі қанша мемлекет болатын болса, соның басында бірінші және екінші орында біз тұрмыз. Яғни ондай мүмкіншілігіміз болып тұрып, біз энергия көздерінен тапшылық көруіміз дұрыс емес. Сондықтан біз өзіміздің мүмкіншілігімізді пайдаланып, үлкен атомдық электр станциясын соғуымыз қажет. Қажет болған жағдайда біз өзіміздің елімізді электр қуатымен қамтамасыз етуден бөлек, біз көрші елдерге соларды сату арқылы мемлекетті байытуымыз қажет. Сондықтан көріп отырсыздар ғой, қазір Франция қандай, Оңтүстік Корея мемлекеттер барлығы осы салада жұмыс істеп жатыр. Одан қорқатын ештеңке жоқ. Халықтың да қазір араларында кейбір адамдар іріткі салып жатыр. Ол дұрыс емес негізі. Мен президентті толық қолдаймын. Референдумды жасау керек, халықпен санасуымыз керек, олардың да пікірін тыңдауымыз керек. Бізде энергия тапшылығы жылдан жылға артып келе жатыр. Ол арта беретіндігі сөзсіз. Ал энергия көздерін беретін бізге екі ақ нәрсе ғой. Біреуі жел энергиясы, біреуі күн энергиясы. Ал суларымыздың жағдайын біз білеміз. Судан алатын энергияларымыз ол санаулық. Күн энергиясы мен жел энергиясы өте қымбатқа айналады. Сондықтан егер біз атом электр станциясын қоятын болатын болсақ, біз энергия тапшылығын түбегейлі шешеміз және мемлекеттің алдағы уақытта экономикалық жақтан дамуына өзіміз сол арқылы өте үлкен үлес қосып аламыз. Ерболат мырза, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, қоғамда қазір енді ретке салатын түрлі пікірлер бар бұған қатысты. Бүгінгі жолдауда жалпы халықты еститін мемлекет жайында да сөз қозғадық. Мәселен, жаңа мемлекет пен халықтың арасындағы диалог сапасына қатысты. Енді өзіңіз мына өңір аралығаннан кейін, ел мен жер аралығаннан кейін жалпы халықтың пікірін біліп жатсыз, естіп жатсыз. Бүгінгі таңда осыған қатысты ойыңыз қандай? Бүгінгі кезде мемлекеттің мен халықтың арасындағы диалогтың сапасы қаншалықты өзгерді мына саяси реформалардың арқасында? Жалпы енді халықты біз бір кездері жалықтырып алдық. Рас, мойындауымыз керек. Үнемі жиналыс, ол жиналысқа қуалап алып келіп жаңағы мектептің мұғалімдерін кіргіземіз, дәрігерлерді кіргіземіз. Ал кәсібімен, жеке шаруасымен үйінде жұмыс жоқ жатқандардың бірі ол жиналысқа келмейді, келгісі де келмейді. Өйткені айтатындарымыз, статистикаларымыздың бәрі көбісі өтірік болды шын мәнінде кезінде. Бағана президент өзі айтып кетті ғой, біз жалған статистикамен шыға бара алмаймыз шын мәнінде. Біз ең бірінші статистиканы дұрыстап алатын болсақ, ары қарай оны біз алып кетеміз. Бағана президент қайсы ауыл шаруашылығы саласында айтты ғой, қанша мың, қанша миллион қой мен қанша миллион ірі басты бізде бар деп есептегенбіз, оларға жайылым бар деп есептегенбіз, оған қаржы бөлгенбіз. Ол азаматтардың барлығын қазір тексеру керек те, барлығын мен ойымша қылмыстық іске тарту керек шын мәнінде ше. Ал енді алдағы уақытта қазіргі мынау айтылып отырған мәселелерді жолдаудағы мен өзім негізі толық қолдаймын, оны келісемін. Бұл өте дұрыс айтылған мәселе. Шын мәнінде ең бірінші статистиканы дұрыстап алуымыз керек, ары қарай барып жаңағы өзіміздің межелеген жоспарларымызды кезекпен қойып, президентті өзі айтып қалды ғой, бұған бізге уақыт керек. Бүгін жасап ақшаны құйып ертең ала саламыз деген нәрсе болмайды ешқашан. Біз бірнеше жылдар бойы осыны өз қолымызбен құлатып алдық. Енді соны қайтадан құруымыз қажет қазіргі уақытта.
Түсінікті. Өкінішке қарай эфиріміздің уақыты шектеулі. Дегенмен де енді біз бірнеше мәселенің тақырыптың енді басын шолып өттік. Сөз соңында жолға қатысты да айтып өтейік, өйткені бұған да жеке тоқталды. Темір жол мәселесі бір бөлек, көлік жол мәселесі бір бөлек, әсіресе мына жол көлік оқиғаларын соңғы кезде белең алып кеткенін де білеміз. Бұған қатысты не айтасыз? Бұған қатысты мына өткен біз сессияда мен бір емес екі депутаттық сауал жолдағам. Біреуі жолдың сапасына байланысты депутаттық сауал болды, үкіметке жолдағам, премьер-министрге. Екінші жолдауым жол қауіпсіздігі мәселесіне байланысты жолдау жолдағам. Оған да байланысты мен кезінде жауапты алдым, жауаптарға толық қанағаттанбадым. Өйткені шын мәнінде президенттің бағана көрсетіп отқан дәлелдері өте дұрыс. 15 мыңға жуық адам жолдан зардап шекті. Оның ішінде 1,5-2 мыңға жуық адам азамат қайтыс болды деді. Енді қараңыз, ол 1,5-2 мыңға жуық адам қайтыс болса, осы жыл басынан бері мінекей 8 айдың ішінде, 8 ай емес, 6-7 ай болды ғой, 6-7 айдың ішінде. Ал ана 15 мың адамның қалған 10 мыңы сау кеттіріп отырсыз ба? Жоқ. Оның біреуі мешел болып қалды, біреуі әлі күнге дейін ауруханада жатыр, біреулері бір отбасының асыраушысы, ол оған жете алмай қалды. Мінекей бұның салдары қаншама. Осының барлығында мен кезінде жол қауіпсіздігіне байланысты осындай сұхбатқа барған кезде мен айтқан болатынмын, мынау көліктерді тексеруден өткізуге байланысты президент айтып қалды ғой, қазір жекеменшіктің қолында ғой бұл, бұны жекеменшіктен алу керек, сөйтіп бұны толықтай мемлекеттік бақылауға өткізу керек. Автокөліктің, кез келген автокөліктің оның техникалық жағдайын тексеруді мемлекеттік бақылауға беру керек. Сол кезде ғана біз ол техникалардың сапасына біршама шынайылықпен қарайтын боламыз. Ол бірінші. Екінші, жол жүру ережесіне байланыстыра былтырғы жылдары біз мәжілісте бірнеше заңдар қабылдадық. Сол заңдарды ары қарай қазір аяғына дейін жеткізіп, мынау өте үлкен жылдамдықпен жүру мәселесінде біз шек қоюымыз қажет. Өйткені қазір мынау қазавтожолменен және көлік министрлігімен бірігіп бізде мәжілісте мынау орташа жылдамдықпен жүруге байланысты жаңағы мынау батыс Европа, батыс Қытай жолдарына қойылады деген шешім бізді сенатқа ұсынған болатынбыз. Соны аяғына дейін жеткізу керек. Межеленген скорстан ары қарай асырмау керек те, ол адам өміріне тікелей. Адам өміріне екі ақ нәрсе ғой. Біріншісі жол жүрудің ережесін сақтау, екіншісі техникалық жағдайы болды. Осы екеуі дұрыс болатын болса, біздің жол қауіпсіздігі мәселеміз шешіледі. Үшіншісі жолдың сапасы. Енді жолдың сапасы жыл сайын жақсарып келе жатыр, оған миллиардтаған қаржы мемлекет құйып жатыр. Сондықтан біртіндеп бұл алдағы уақытта болатын нәрсе. Біз енді анау неге бірден анау Германиядағы сияқты, болмаса Ұлыбритания сияқты жолымыз керемет болып кетті деп, өйткені бүкіл Еуропаны қосса біздің Қазақстан жеріне әрең жетеді ғой. Сондықтан бізде жер өте үлкен. Жаңа айтты ғой, 10 мың километр жол жөндеу деген ойлап көріңізші, қанша қаржы керек? Ол оңай емес. Сондықтан бұл мәселе алдағы уақыттың жемісі деп ойлаймын. Түсінікті. Ерболат мырза, өкінішке қарай эфиріміздің уақыты шектеулі. Дегенмен де осылай сұхбат алаңына келіп, жолдаудағы маңызды-маңызды дейтін тақырыптарды қатысты өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңізге көп алғыс білдіреміз. Естеріңізге салсақ, бүгінгі эфиріміздің қонағы Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Ерболат Сауырғов. Ал әзір сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз. Амандықта қайта қауышайық.